Журналистерге шабуыл жасағандар бойынша 30 қылмыстық іс қозғалды. Бұл жайында ішкі істер министрі Марат Ахметжанов үкімет дәлізінде тілшілерге берген сұхбатында айтты. Қазір осы қозғалған істер бойынша 22 адам ұсталған. Қазақстанда бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне қатысты шабуылдар көбейіп кетті. Осыған дейін ішкі істер министрлігі соңғы 6 айда журналистер мен блогерлерге қатысты заңсыз әрекеттер жасаған үшін 18 адам ұсталғанын хабарлаған болатын. Еске сала кетейік, 2022 жылы қыркүйектен бастап биылғы 20 ақпанға дейін Алматы мен Астана қалаларында 6 журналист пен блогерге, сондай-ақ бір адамға қатысты олардың қызметімен байланысты бірқатар құқыққа қарсы әрекет жасалған. Полицияның мәліметінше жәбірленушілерге қатысты жылжымайтын мүлкіне қасақана зақым келтіру, автокөліктерін өртеп жіберу, оларға әртүрлі заттарды жөнелту арқылы қорқыту фактілері, жәбірленушілердің мекен жайлары бойынша терроризм актісі туралы көрінеу жалған хабарламалар мен интернет желісінде дербес деректерін тарату фактілері жасалды. Министр Ахметжанов алдымызға жаңа деректер жайып салды. Журналистерге шабуыл жасағандар бойынша 30 қылмыстық іс қозғалып 22 адам ұсталған. По данному факту возбуждено более 30 уголовных дел, задержано 22 лица. Осы факт бойынша 30-дан аса қылмыстық іс қозғалды. 22 адам қамауға алынды. Қазір 7-еуі қамауда отыр. Қалғандарына қатысты жеке басы мен жасы ескеріліп, қоғамнан оқшаулауға қатысы жоқ, бұл тартпау шарасы таңдалды. Қазір сот алды тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Біздің шенеуніктер сіздерге қолда бар ақпаратты ұсынады. Бас полицейдің айтуынша, журналистер жәбірленуші деп танылып, тергеу әрекеттеріне қатысып жатыр. Журналистер одағы жетекшілерінің пікірінше, баспасөздегі сөз бостандығы елдің экономикасы мен тыныштығына тікелей әсер етеді. Тәуелсіз бақ қылмыстардың бетін ашуға көмектеседі, елдегі демократияны сақтайды. Ал масс-медианы мемлекеттік бақылауда ұстаған елдерде биліктегі жемқорлық, кедейшілік пен өмір сапасының төмендеуі жайында айтқан тәуелсіз журналистердің өміріне қауіп бар. Сол себепті де бұқаралық ақпарат құралдарын бейресми тілде төртінші билік деп атайды. Сын үзілмей, мін үзілмейді. Сөз бостандығы бар елдерде сыбайлас жемқорлық деңгейі төмен дейді сарапшылар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.